Миллиондаған адам 11 мыңнан астам спортшы қатысатын Олимпиаданы көреді. Ал Жапония COVID-19 салдарынан қиын жағдайға тап болған елдерге болашаққа деген үміт береді. Токио 2020 ойындары 2021 жылы өтіп жатыр. Бұл тарихта алғаш рет көрерменсіз өтіп жатқан Олимпиада. Жапонияның кейбір аймақтарында төтенше жағдай. Ел күрделі жағдайды қалай шешіп жатқанын Жапонияның Қазақстандағы елшісі Джун Ямада мырзадан білеміз. Елші мырза, Олимпиада және алдағы паралимпиада ойындарымен құттықтаймын. Кез келген ел үшін Олимпиада өткізу зор еңбек. Бірақ мұны бұрын соңды болмаған уақытта жасау Жапония үшін үлкен жауапкершілік. Жапония қауіпсіздік шараларын дұрыс қабылдаған жағдайда спорттық жарыстар өткізуге болатынын дәлелдеуде. Олимпиада ойындарын дайындауда қандай қиындық туындады деп ойлайсыз? If the correct safeguard measures are in place, what do you think some of the biggest challenges have been in preparation to host the Olympics? 10 years ago, when we put our candidacy for hosting the games, Сұрағыңыз үшін рахмет. Шын мәнінде соңғы 10 жыл ішінде жапондықтар осы керемет мүмкіндікті күтті. Біз 10 жыл бұрын ойындарды өткізуге өз кандидатурамызды ұсындық. Ешкім мұндай төтенше жағдай болатынын болжай алмады. Бірақ қазір коронавирус өршіп кетті. Сондықтан біз қиындыққа қарамастан ойындарды қауіпсіз әрі сәтті ұйымдастыру үшін қолдан келгеннің бәрін жасауымыз керек. Әрине, бастапқыда қоғамда психологиялық сенімсіздік немесе скептицизм болды. Өйткені вирус жұқтырғандар саны қайтадан өсуде. Шын мәнде техникалық тұрғыдан Токиода ғана емес, Жапонияның басқа да қалаларында төтенше жағдай енгізілді. Бірақ Олимпиада өткізу өте маңызды және халықаралық жауапкершілікті талап ететін жұмыс. Біз бәрін дайындадық. And now the stage has been set. Ашылу салтанаты кезінде Қазақстан үлкен жетістікке жетті. Барлығы Қазақстан ашылу салтанатында алтын медаль жеңіп алды деп есептейді. Өйткені сіздің құрамаңыз барлық көрерменді өз әсемдігімен және талғампаздығымен таң қалдырды. Yes, absolutely. The costumes and... Yes, exactly. Я, әрине, ашылу рәсімі теледидар мен гаджет арқылы көрермен назарын өзіне аударды. Алайда бұл көрерменсіз өткен алғашқы Олимпиада ойындары. Көптеген олимпиадалық спортшылар жанкүйер жоқ ареналарда өнер көрсету қиын екенін мойындайды. Алайда бұл шаралар қауіпсіздік үшін өте қажет болды. Біздің көрермендерге Олимпиада қатысушылары мен Жапония билігі мен ұйымдастырушылар қабылдаған шаралар туралы айтып берсеңіз. Organizers took to ensure health and safety of the athletes and everyone involved in the games. Ойындарды көрерменсіз өткізу ең маңызды және өте қиын шешім болды. Бірақ осының арқасында вирусты жұқтыру ықтималдығы әлдеқайда аз. Ал спортшылар ойындарға назар аудара алады. Техникалық алдын алудың барлық шаралары жасалуда. Сондықтан спортшылар да, жарыстар да зардап шекпейді деп үміттенемін. Осы ерекше жағдайға қарамастан қазір басты назарда спортшылар. Ойын басталғаннан бері толқынысқа толы таңғажайып сәтке куә болудамыз. Олар шын мәнінде жұлдыздар, біздің командаға ғана емес, Қазақстанға және өзге елдерге де жақсы тілек білдіреміз. Жапониялықтар осы жазда Олимпиада ойындарын өткізуге біршама күмәнмен қарағанын айттыңыз. Асахи Симбун газеті Жапонияда үлкен сауалнама жүргізді. Респонденттердің 83% осы жазда Олимпиада ойындарын өткізуге қарсы шықты. Олимпиадаға дейін халық көңіл күйі қандай болды деп ойлайсыз? Қазір оған деген көзқарас өзгерді ме? Кез келген сауалнама тек жалпы тенденцияны немесе көңіл күйді көрсетеді. Ойындар басталған кезде халық арасында сәл өзгеше көңіл күй болуы мүмкін. Біз пандемияның эпицентрінде тұрмыз. Сондықтан босаңсуға болмайды. Бірақ мазасыздық пен жауапкершілік арасында тепе-теңдік орнады. Мұндай жағдай бұрын болмағандықтан біз осыдан сабақ алып алға жылжимыз. Олимпиада ойындары әдетте қабылдаушы елдегі туризмнің дамуына көмектесіп, жергілікті экономиканың өсуіне ықпал етеді.
Алайда Жапонияда бұл жылы мұндай мүмкіндік болмайды. Сіздің ойыңызша қазіргі Олимпиада ойындарының қандай артықшылығы бар? Well, as you said, unfortunately, extra revenue from tourism and visitors, this is something we'd better forget. Сіз айтқандай, өкінішке қарай, біз бұл жолы туризмнен түсетін қосымша табыс туралы ұмытуымыз керек. Бірақ Олимпиада ойындары ерекше мәнге ие болуы қажет. Тек қабылдаушы ел үшін ғана емес, бүкіл әлем үшін солай. Әрине, қазір бір ғасырдан астам уақыттан кейін халықаралық Олимпиада ойындарының идеясы бетбұрыс кезеңінде. Қажет болған жағдайда көрерменсіз жалғастыру үшін бізде техникалық мүмкіндік жеткілікті. Болашақ ойындарды ұйымдастыруға сабақ болады. Әзірге сынақ және қателік сатысындамыз. Бірақ Жапонияның тәжірибесі бекер болған жоқ деп сенемін. Біз болашақ үшін пайдалы нәрсе үйрендік деп үміттенемін. It's still kind of a trial and error stage. But I hope the experience in Japan is it's not in a vain, and it may we can draw some lessons and something useful for the future. Елші мырза, сіз үшін осы Олимпиада ойындарындағы ең жарқын сәттер қандай? Well, it's difficult and still early. Айтуға әлі ерте. Қазір нағыз қызған сәт. Шынында да мен көптеген қызықты сәттерді көрдім, бірақ бар қызық әлі алда деп ойлаймын. Сондықтан жалғасын күтейік. So let's look forward to the continued kind of excitement. Біз барлығымыз ашылу рәсімін ерекше тебірене тамашаладық. Жабылу рәсімін асыға күтеміз. Қазақстан мен Жапония арасындағы байланысты сөз етсек, 2022 жылы екі елдің дипломатиялық қатынасының орнағанына 30 жыл толады. 30 жылдық ынтымақтастықтың негізгі кезеңдері мен жетістіктері қандай? Well, I'm so honored to become a witness of this very special turning point. Well, 30 years means a lot. Маған осындай оқиғаның куәгері болу үлкен мәртебе. 30 жыл дегеніміз аз уақыт емес. Адам өмірімен салыстырсақ саналы жас. Жетілген, мол тәжірибе жинақтаған, бірақ біздің екі ел сияқты бәрі алда. I've been experienced, but still so much is ahead. It's exactly like our two countries. But I wish to add one more thing. Being a diplomat, having served in this kind of job for nearly 40 жылға жуық дипломат болып жұмыс істедім. Сондықтан Жапония мен Қазақстан арасында бірегей химия бар деп ойлаймын. Мұндай байланыс барлық елдер арасында бола бермейді. Сондықтан біз болашақта осы ерекше байланысты сақтап, одан әрі дамытуымыз керек. To be grateful for this special quality and preserve and even enhance this kind of special chemistry into the future. Mr. Ambassador, before the pandemic... Елші мырза, пандемияға дейін біздің елдеріміз арадағы қашықтыққа қарамастан берік байланыс орнатты. COVID-19 халықаралық сауда үшін соққы болғаны анық. Қазақстан мен Жапонияның сауда-экономикалық қатынасы қандай болады деп ойлайсыз? Trade and economic relations stand at the moment. Well, right now, because of the pandemic, many things have been stalled. But we have... Қазір пандемияға байланысты көп нәрсе баяулады. Бірақ кез келген қиындық, кез келген апат қандай да бір жақсылыққа айналады деген жапон мақалы бар. Біз қазір дәл осы көңіл күйді қолдауға тиіспіз. Адам денсаулығының маңызды екенін көріп, медицина саласында бизнестің жаңа мүмкіндігін қарастырамыз. Бұл бәріміз үшін өте маңызды сабақ. Қоршаған ортаны қорғаумен бірдей. You can find some new business opportunity exactly in the field of human health and medical care. This is something very tangible lesson for all of us. And the same thing about the environmental protection and other new issues. I think, Біздің екі жақты қарым-қатынасымыз әлдеқайда кең, жаһандық деңгейдегі ынтымақтастық болады. Біз бірлесіп, өзге елдерге маңызды нәрсе ұсына аламыз. Having completed very successful and mutually benefiting 30 years, we will continue further expanding our scope and kind of awareness. Something beyond our immediate bilateral relations, because you have your environment and Japan has its own kind of the wider context.
So we will jointly search and try to identify kind of our common role and responsibility in this wider global context. We could be good world citizens, and we could jointly offer something very positive and important to the rest of the world. Коронавирус пандемиясы мәдени байланыстарға, әсіресе академиялық алмасуларға қалай әсер етті деп ойлайсыз? Менің ойымша, бұл сұрақ көптеген студенттер мен ғалымдарды алаңдатады. Бұл қарым-қатынас қашан қалпына келеді? Well, prior to pandemic, we had very fruitful exchanges. Пандемияға дейін бізде бұл іс өте сәтті жүзеге асырылған еді. Назарбаев университетінің президенті Шигео Катсу осы елдің академиялық артықшылығын көрсете отырып, 10 жылдан астам уақыт бойы Қазақстанда қызмет етіп келеді. Әрине, ол жапондық, бірақ ол ең алдымен әлем азаматы. Мен оның есімін кездейсоқ атаған жоқпын. Біз оны мақтан тұтамыз және оның Қазақстанға сіңірген еңбегі үшін ризамыз. Мәдени тұрғыдан алғанда біздің танымал актерларымыз қазақстандық картиналарда ойнайтын көптеген бірлескен фильмдер бар. Қазақстандық актерлар да Жапония режиссерларының туындыларына түседі. Олардың кейбірі халықаралық марапаттарға ие болуда. Мен осындай тығыз ынтымақтастықтың жалғасатынына сенем. Well, doesn't matter in which area. The movie is also one typical example, but for another example could be the dancing. Балет саласындағы әріптестікті де атап өткім келеді. Көптеген жапон бишілері Астана опера театрында 10 жылға жуық жұмыс істейді. Бұл да екі елдің ерекше байланысының арқасы. Болашақта бұл байланыс одан әрі нығая түспек. Kind of the inherent chemistry and the closeness, but let's not take it for granted and further deepen and kind of develop that towards the future. So returning to the topic of the Пандемия тақырыбына қайта оралсақ, Жапонияның 126 миллион халқы бар. Сіздің елде COVID-19 ауруы мен өлімінің ең төменгі көрсеткіштері тіркелгенін атап өткен жөн. Бұл немен байланысты? Мұны қалай түсіндірер едіңіз? How would you explain that? I hesitate to say that Japan's case as a success because there are many issues and anxieties and the complaints among the Japanese population. Біз әлі де пандемияның ортасында тұрмыз. Сондықтан босаңсуға болмайтынын тағы да айтып өткім келеді. Жапонияда күрес сәтті болғанына сенімді емеспін, өйткені халықтың көптеген проблемасы мен шағымы бар. Қорытынды сәл кейінірек жасалады. Бірақ бүгін біз бәріміз вакцинаны жеделдету басты басымдықтың бір екеніне келісеміз. Осы тұрғыдан алғанда Қазақстанның жағдайы әлдеқайда жақсы деп ойлаймын. Өз вакцинасын жасаған аз елдің қатарындасыздар. Бізде солай жасағанымызды қалаймыз, бірақ түрлі себеппен сәтсіздікке ұшырадық. Енді біз вакциналарды халыққа импорттауға мәжбүрміз. Осы тұрғыдан алғанда Қазақстан әлдеқайда жақсы жағдайда. Менің ойымша, вакцинация қарқыны да жылдамырақ. And I think also the pace of vaccination is quicker here. Things are still ongoing. And as you see, in many countries жұмыс жалғасуда. Азияның көптеген елдерінде былтырға дейін көрсеткіштер салыстырмалы түрде төмен болды. Бірақ бәрі өзгереді. Сондықтан қырағылықты әлсірететін уақыт емес. Мен кейбір ұсақ түйектерге назар аударар едім. Мысалы, бетперде тағу еуропалықтар мен басқаларға қарағанда жапондықтарға таңсық емес. Себебі қысты күні жапондықтардың барлығы дерлік маска киеді. Бұл әлеуметтік немесе дәстүрлі қажеттіліктің бір түрі. Осылайша бізде бетперде киюге қарсы шыққандар әлдеқайда аз. Қолды жуу және гигиенаның жоғары деңгейін сақтау да Жапонияда қалыптасқан құбылыс. Мұндай әдеттердің пайдасы тиді. Қазір бұл бүкіл әлемде қолданылады. Менің ойымша басты мәселе үнемі сақтыққа мән беріп вакцина салдыру. socially established in Japan. This might have helped to a certain extent. You've started talking about the vaccination campaign, and it is in full. Сіз қазір Жапониядағы жаппай вакцинация туралы айттыңыз. Халықтың 27% Pfizer вакцинасының 2 компонентін алды. Басымдық 65 жастан асқандарға берілді. Алайда көптеген адамдар вакцинация науқаны логистика мен тапшылыққа байланысты қиындыққа тап болды дейді. Сондай-ақ жанама әсеріне қатысты алаңдаушылық та болды.
Кейбір адамдар вакцинацияға күмән келтірді. Жапониялықтардың вакцинаға деген көзқарасы қазір өзгерді ме? That caused many people to be hesitant about the inoculation in the past. Have the attitudes of the Japanese people changed to vaccines at the moment, and what are the attitudes now? Compared to other nations, we had a much lower level of resistance to the vaccination in general, because Басқа елдермен салыстырғанда бізде қарсылық деңгейі төмен болды. Өйткені бізде әр бала ерте жастан бастап бірқатар міндетті вакциналарды алады. Жеке өзім вакцинацияның пайдасы қорқыныш пен жанама әсерлерден әлдеқайда жоғары деп санаймын. small concerns or side effects. But the important point is that we can never compel the whole Біз бүкіл халықты міндеттемейміз. Бұл әр адамның шешімі. Біз вакцинаны міндетті етпеуіміз керек. Вакцинациядан бас тартқан адамдар үшін қосымша қолайсыздық туғызбау маңызды. Осы тепе-теңдікті сақтау керек. Жапония үшін ғана емес, барша елдер үшін маңызды. This is the big difficult balance, and it's exactly the same everywhere, not only in Japan. It is indeed a difficult. Бұл тепе-теңдікті сақтау оңай емес. Жапония бизнес үшін тым қатал шектеу мен оқшаулау шараларын енгізген емес. Дегенмен, вирус жұқтыру көрсеткіші артпады. Бұған қалай қол жеткізілді? Contained. How do you think that was achieved? Well, I hesitate that we have achieved anything. But our approach was... Мен айтарлықтай нәрсеге қол жеткізгенімізге күмәніміз бар. Біздің көзқарасымыз швед моделіне өте жақын болды. Бұл толықтай мәжбүрлеу шаралары емес, адамдарды тыңдап, шешім қабылдау. Бірақ адам шыдамдылығының шегі бар. Біз мұндай жұмсақ тәсілді қанша уақытқа дейін жалғастыра аламыз деген сұрақ туындайды. But the problem is that there's some clear limit to the patience of the people. So it's another question how much longer we could continue in this kind of soft approach. Because in many parts of the world there have... Әлемнің көптеген елінде қатаң локдаун енгізілді. Бірақ жағдайда тіпті мұндай қатаң оқшаулау да шеше алмады. Оны шексіз қолдау мүмкін емес. Бұл экономика үшін жойқын соққы. And again, if it's so severe and harsh, you cannot repeat it endlessly. It's so traumatic and damaging to the economy. So I think that more or less the emerging consensus is that Бүгінде қысқа мерзімде вирусты жеңе алмайтынымызды түсіндік. Ұзақ уақыт қажет. Біз вируспен бірге өмір сүрудің жолын табуымыз керек. Менің ойымша, біз тым қатал немесе жұмсақ тәсілге көшпейміз. Бәріне қолайлы жолын ұстану қажет. That's more or less the shared notion now. So I think we are not going to resort to so much the categorical black and white measures. We have to find some middle way anyway. Yeah. If we are to learn to live or coexist. Егер пандемия жағдайында өмір сүруді үйренгіміз келсе, оның аяқталуын болжай алмасақ, елдер арасындағы қатынас қашан қалпына келеді деп ойлайсыз? We can't actually predict the end of it. When do you see travel between countries resuming? Yeah, again, it's a kind of finding balance. Compared to the situation last year, I think the international... Былтырғы жағдаймен салыстырғанда халықаралық рейстер 100% қалпына келмеді. Бірақ біз сыртқы әлемнен оқшаулануды сезінбейміз. Бұл әуе компаниялары мен қызметкерлерінің еңбегінің арқасы деп ойлаймын. Isolation or severed from the outside world. Again, this is thanks to the enormous effort and sacrifice from the airlines and all the stuff. But hopefully... Бірақ вируспен бірге өмір сүру қажеттілігі туындап отырғандықтан икемділікті қажет етеді. Әрине, біз осы жағдайдан шыққаннан кейін халықаралық қозғалыс біршама қосымша энергиямен қайта жанданады деп үміттенемін. Өйткені бізде көптеген жаңа идея мен пандемиядан кейін жаңа өмір салтын бастауға деген ұмтылыс пайда болады. Of course, after we get out of this situation, I very much hope that the international movement would revive with some vengeance and with the extra energy, because we are now accumulating some desire for kind of the new idea and a new style of new lifestyle after pandemic. Елші мырза, Олимпиаданың жабылу рәсімі жақындап келеді. Тосын сый бар ма?
Well, again, let's keep it until the last moment. Біз оны соңғы сәтке қалдырамыз. Айтуға әлі ерте, және шынымды айтсам, нақты ештеңе айта алмаймын. Right now, but I really hope that Бірақ мен біздің ұйымдастырушылармен бүкіл ел осы маңызды ойындарды өткізудің соңғы кезеңіне жете алады деп сенемін. Алайда біз жаһандық пандемияның шарықтау шыңындамыз. Қалған жарыстар сәтті өтіп, әлемге көптеген қуанышпен шабыт әкеледі деп үміттенеміз. rest of the game will continue very safely and successfully and giving many excitement and inspiration to the world. Елші мырза, сұхбатыңыз үшін көп рахмет. Қазақстанға, халқыңызға және сіздің командаңызға да үлкен рахмет.